Баршаңызға қайырлы күн. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін оразаның 4-ші күніне арналған ас мәзірін сіздерге ұсынамын. Біздің бүгінгі ас мәзірімізде лағман мен пәтір нан. Біздің бүгінгі жасайтын нанымыз өте жұмсақ, ауызда еритін және дәмді болып шығады. Және де мен бүгінгі лағманға сәйкестендіріп, тез әрі оңай жасалатын салатты дайындадым. Бізбен бірге болыңыздар. Ең алдымен нанымызды жасайық. Ол үшін бізге керегі 250 мл жылы сүт, 150 мл ерітілген сары май, 2 жұмыртқаның сарысы, 2 ас қасық қант, 1 шай қасық тұз және 900 грамм ұн. Ұнды електен өткізіп, жұмсақ етіп қамыр илейміз. Қамырдың бетін жауып, 20 минутқа тындырып қоямыз. Қамырды 2 бөлікке бөліп, дөңгелек пішінге келтіріп, 1 см қалыңдықта жайып шығамыз. Қамырдың бетіне өзіміз қалаған өрнектерді салып шығамыз. Нанның бетін жасап болған соң, 1 шай қасық қаймақ, 1 шай қасық сүт және 1 жұмыртқаның сарысы қосылған сұйықтықты бетіне жағып, күнжіт сеуіп шығамыз. 180 градус қызып тұрған духовкада 20 минут пісіріп аламыз. Нанымыз піскенше лағманның қамырын илейміз. 1 стакан суық суға 1 жұмыртқа және 1 шай қасық тұз салып, араластырамыз. 550-600 грамм ұнға аз-аздан құйып, қатты қамыр илейміз. Дайын болған қамырды қапшықпен орап, бетін жауып қоямыз. Лағманның салмасына ет, пияз, сәбіз, шалғам, сельдерей, болгар бұрышы, пекинская капуста, қызанақ, томат пастасы, лағманға арналған дәмдеуіш, тұз және өсімдік майы. Қазанға өсімдік майын құйып, қыздырып аламыз. Етті салып, қуырамыз. Пияз салып, оны да жақсылап қуырып аламыз. Ал содан соң қалған барлық көкөністерді аздап қана қуырамыз. Лағманның салмасын қуырған кезде көкөністер езіліп кетпеуі керек. Лағманға арналған дәмдеуішті және тұзды саламыз. Суық су құйып, 15 минут орташа отта қайнатамыз. Лағманның қамырын 1 см қалыңдықта жайып, бетін майлап, 1 рет бүктейміз. Және де видеода көрсетілгендей етіп, кесіп шығамыз. Кесілген қамырларды қапшыққа салып, тағы да 10 минут тындырып қоямыз.
Қамырларды бір-бірлеп жайып, осылай дөңгелек етіп орап, бетін өсімдік майымен майлаймыз. Оралған қамырлардың астыңғы жағынан аударып, ең ортасындағы қамырды видеода көрсетілгендей етіп созып шығамыз. Созылған қамырлардың бетін осылай жауып қою керек. Қамырларды тағы да созып, бөлек-бөлек қойып қоямыз. Созылған қамырлардың бір ұшын шығарып қойыңыз. Әрбір қамырды осылай ұшынан ұстап, видеода көрсетілгендей етіп қолға ораймыз. Қолға оралған қамырды осылай тақтайдың үстіне ұрғылаймыз. Сонда лағманның қамыры өте жіңішке болып созылады. Дайын болған қамырды бірден қайнап тұрған тұзды суға салып пісіреміз. Тұзды суға қамырды салғанда бір-екі рет осылай қозғаңыз. Әйтпесе қамыр бір-біріне жабысып қалады. Лағманның қамырын суға салған соң 2 минуттай қайнату керек. Қамыр қайнап жатқан кезде көп араластырмаңыз, езіліп кетуі мүмкін. Қамыр 2 минут қайнап болған соң суық суға салып, 30 секундтай ұстаймыз. Содан соң суық судан алып, бос ыдысқа саламыз. Дәл осылай басқа да қамырларды пісіріп аламыз. Және де мен осындай салат жасадым. Пәтір наннан қалған 2 жұмыртқаның ағын қуырып, салатқа қостым. Бұл салат өте оңай және де тез уақытта дайындалады. Біздің бүгінгі ауызашардың 4-ші күніне арналған ас мәзіріміз де дайын. Сіздер де жасап көріңіздер. Ауызашардың ас мәзірі ұнады деген ойдамын. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Келесі кездескенше.